Сәлеметсіздер ме оқушылар? 4-ші сынып әдебиетті оқу сабағы. 35-ші сабақ ата-баба мұрасын құрметтейміз. Бұл сабақта сен түрлі шығармашылық жұмыстарды орындай алатын боласың. Автормен танысайық. Ермек Өтетілеуұлы. 1938 жылы 1 қаңтарда Ақмола, қазіргі Астана қаласында туған. 2006 жылы өмірден өтті. Ол кісі ақын, аудармашы. Балаларға жазамын жырдың түрлі нұсқасын, қабыл алмай жаман, тек тәуірін ұстансың деп жырлаған балалар ақыны. Оның алақай сиқырлы сыбызғы, балақай және тағы да басқа бірнеше кітаптары бар. Бүгінгі өлеңге назар аударайық. Біз қазақ баласы. Бабалар мұрасы, аталар мирасы, бар байтақ даласы, біз қазақ баласы. Дәстүрді сақтаған жеті ата бабасын, жадына жаттаған біз қазақ баласы. Қобыздың күңіренткен, қолында күй шерткен, домбыра сырласы, біз қазақ баласы. Асаумен алысқан, жүйрікпен жарысқан, білген ат бағасын, біз қазақ баласы. Халықтың салт нұсқа, сөз сайыс айтысқа, барынта таласы, біз қазақ баласы. Оқуда енерде, үздікте шеберде, ұрпақтар жалғасы, біз қазақ баласы деп жырлайды. Ойлан. Өлең кейіпкері өз ұлтының қандай мұрасын сақтаған? Өз ұлтының мұрасы болып қалған ұлттық аспаптарымызды, күйлерімізді, дәстүрлерімізді сақтау туралы айтқан. Өлеңде аталар мирасы туралы не айтылған? Өлеңде аталар мирасы болып қалған байтақ жерді, өшпес дәстүрлерімізді айтып кеткен. Ойыңмен бөліс. Сөз сайыс айтысқа деген тіркестегі айтыс өнер туралы не білесіңдер? Әрине, айтыс ауыз әдебиетінде ежелден қалыптасқан поэзия түрі. Топ алдында қолма-қол суырып салып айтылатын сөз сайысы, жыр жарысы. Қазақтың жақсы дәстүрін сақтап, жалғастыру үшін не істер едің? Қазақтың дәстүрлерін сақтау үшін сол дәстүрлерді қолданып, қолданысқа енгізіп тұруымыз керек. Сол кезде ата-бабаларымыздан мұра болып қалған ешбір дәстүр өшпек емес, мәңгіге ұрпақтан ұрпаққа таралып сақталатын. Олай болса, бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Бүгінгі сабақта түрлі сұрақтарға жауап ала алдың, автор туралы мәліметіңді толықтырдың деген ойдамын. Келесі кездескенше сау болыңыз.